Арықтау үшін бір күндік мәзірімді көрсететін боламын. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Таңғы асқа менде күріш ұнынан жасалған панкейки болды. Ол үшін бізге жұмсақ сүзбе, бір жұмыртқа, шым-шым қопсытқыш және күріш ұны қажет. Егер күріш ұны болмаса, басқа диеталық ұнды қолдансаңыздар болады. Бәрін жақсылап араластырамыз. Антипригарный табада май қоспай екі жақтан пісірдім және ортасына шоколад қойдым. Құлпынайды жуып турадым және үстіне pp сгущенка қойдым. Ол болмаса джеммен немесе балмен жесеңіздер болады. Түскі асқа ешнәрсені пісіріп үлгерген жоқпын, сондықтан тез дайындалатын түскі ас жасадым. Ол үшін бізге бір жұмыртқа, бір ақуыз және овсянка қажет. Осының бәрін араластырамыз. pp овсяноблин жасайтын боламын. Табада майсыз екі жақтан пісіреміз. Ортасына сулугуни ірімшігін қойдым және қасына қияр мен қызанақты турадым. Қияр мен қызанаққа бір шай қасық зәйтүн майын қостым. Жеңіл перекус жасадым. Перекусқа менде табиғи йогурт және таңқурай болды. Тәтті болу үшін қант алмастырғыш қостым. Кешкі асты видеоға түсіруді ұмытып кеттім. Кешкі асқа менде гречка және тауық еті болды. Тауық етін табада майсыз пісіріп алдым. Осындай видеолар ұнаса, лайк басып, тіркеліп алыңыздар.